Колумбияның революцияшыл қарулы күштері тобымен осы ел билігі арасындағы бейбіт келісім бұзылуы мүмкін. Оған кокаин плантациялары төңірегіндегі дау себеп. Бітімге сай топ игілігіндегі бұл плантациялардың көзі жойылуы тиіс еді. Алайда Колумбияның революцияшыл қарулы күштерінен бөлініп шыққан кейбір жасақтар оған келіспей билікке қарсы соғыс ашуды жоспарлап отыр. Айта кеткен жөн, тараптар бұл бітімге былтыр қол жеткізген. Ол жарты ғасырдан асам уақытқа созылған соғысты тоқтатуға бақталған. Құжатқа сәйкес көтерілішілер өз еркімен қаруын тасап, кокаин плантацияларының көзін жойтын еседі. Есесіне билік оларға саяси партия құруға рұқсат берді.